кітапхан жобасының жүргізушісі міне Тәлпіш ағамыз екен, Еркебұлан ағамыз. Тәлпіш дегеніміз? Жаңа өтпесе Бірколай Тәлпіш болып кеткен ғой, сөйтіп. Еркебұлан ағам, негізі кітапхан деген күшті болды. Мынау оқымаған кезінде біз оқымағандардың бәрін ютубқа шығарып, айтып, әдемі біліп қалады, кітап оқымағандай болдық ше. Еркебұлан аға, рахмет сізге. Өзім сізге бір сұрағым бар, аяғы жайдарманшысыз ғой енді. Сіз үшін, бір микрофон берді, сіз үшін топ 3 жайдарманшы қандай? Микрофон аларсың, топ 3 жайдарманшы. Мен үшін ба? Иә. Топ 3. Мен үшін топ 3 жайдарманшы. Мен үшін, сен үшін десе. Айтсын да, Нұрлан жалғыз. Бол, айтамыз. Топ 3 команда. Мен үшін топ 3 жайдарманшы. Мен үшін топ 3. Топ 4 команда. Доказ айтсын да, Нұрлан жалғыз. Топ 3 команда үшін. Топ 3. Қалай екен жағаласа берген. Әдемі дейді. Қараңғы бөлмеде екі бақтан келіп жағаласа да ол ше. Бар жүзін шығарады да ше. Қамекең өзі айтып жіберді ғой. Маған айтыңдаршы. Кітап оқымаса кім аяқ қойсын.